Әлемдегі ең бай үш бала, соңғысының байлығын елестету мүмкін емес. Үшінші орында Ким Кардашьян мен Канье Уэсттің қызы Норт Уэст. Ол 14 жылжымайтын мүлікке, 5 миллион биткоиндерге, 6 люкс яхтаға және таза құны 375 миллион долларға бағаланған 750 Луи Виттон сөмкелеріне сенеді. Екінші орында Кайли Дженнер мен рэпер Трэвис Скоттың қызы Сторми. Анасы қызының болашақ кәсіпқойлығына жол ашу үшін қызының атына бірнеше тауар белгісін тіркеткен. Нәтижесінде Сторми жыл сайын 30 миллион доллардан астам табыс табады. Оның байлығы 570 миллион долларға бағаланады. Бірінші орында Бейонсе мен Джей Зидің қызы Блю Айви Картер. Туылғаннан бері Блю Айви 150 миллион долларды мұра етті. Ол 67 жылжымайтын мүлік пен әкесі сыйға алған жеке ұшағына сенеді. Оның таза құны 800 миллион долларды құрайды. «Қазақша сөйле» арнасының поп мәдениет жаңалықтарының кезекті шығарылымы ұнаған болса, «Қазақша сөйле» YouTube арнамызға және Instagram парақшамызға жазылыңыз. Материалды дайындаған Дулат Арафат.